Алмас мен мақтанатын Алматы облысы Үшқоңыр ауылындағы көкөніс сақтау қоймасы жанынан өңдеу цехы іске қосылды. Бұл біріншіден жергілікті халықты жұмыспен қамтуға мүмкіндік берді. Екіншіден ебін тапқан іскер жандар ауыл маңында алма бағын көбейтіп таза өнім өндіруге қол жеткізіп отыр. Өнімдері ішкі нарыққа шығып үлгермей жатып, алыс шетелден де тапсырыс түскен. Бір кездері мүлдем жойылып кете жаздаған алма бақтарын қайта жаңғыртпақ ниеттегі ауыл адамдарының тірлігі жайында толығырақ тілшіміз Алмас Садуақас әңгімелейді. Әділхан зауыт іргетасы қаланған уақыттан бері жұмыс істейді. Өзі Үшқоңырда тұрады. Жоғары оқу орнында алған білімін бүгінде тәжірибемен ұштастырып жүр. Озық технологияны меңгеру үшін 2 айлық дәрістерге қатысыпты. Әділхан өзге замандастары секілді қалаға барып жұмыс істеуге болар еді, бірақ ауылда да еңбектеніп жетістікке жетуге болады дейді. Тегін тап алу керек. Оның осы кәсіпорында жұмыс жасағанына 7 жыл болыпты. Алғашқыда технолог болып орналасқан жас маман қазір басқарушы менеджер дәрежесіне көтерілген. Жаңа әріптестер таптым. Осы жерде көп нәрсені үйрендім. Осы жаңа технология арқылы біз болашақта соктар, таза алма. Мысалы, бізде қазір алма сортировкалайтын алмалар бар. Бірінші сорттан 3-ші сортқа дейін алма сортировкалаймыз. Кәсіпорындағы жұмыс толық автоматтандырылған. Былтыр мұнда австриялық мына жаңа қондырғы орнатылды. Осы қондырғының көмегімен өнім сығылып, шырын ешқандай қоспасыз табиғи таза күйінде шығады. Ал жаңа технологияны меңгеру үшін жұмысшылар арнайы білім алып оқытылған болатын. Алма құрамындағы нитраттар көрсеткіші өте аз. Бұл Алатау бөктерінде өсірілген экологиялық таза өнім. Зауыттың күніне 8 тонна алма өңдейтін мүмкіндігі бар. Сусының ішкі нарыққа шыққан сол еді. Франциядан жылына 1 миллион литр алма шырынын сатып алуға тапсырыс түсіпті. Кәсіпорынның 100 гектар жерде бау бақшасы бар. Биоапорт бағдарламасын жаңғыртып, алманың жаңа түрлерін егуді жоспарлауда. Бұған қоса қызанақ пен қияр өсіретін жылыжай салсақ дейді кәсіпорын басшылары. Тағы да жылыжай салып, теплица салып, 3-4 гектарға қызанақтар өсірсек, ол қызанақтан сатып, кейін қызанақтан алдындағы көріп тұрған құрмық қондырғылар қызанақтан да сок шығара алады тікелей қысу арқылы. Қосымша тағы да бір 10-15 адам жұмыспен қамтамасыз еткендей болар едік. Бүгінде бұл өңірде 15 шаруа қожалығы тек алма өсіруді қолға алған. Арық жүйесін қалпына келтіру арқылы жергілікті халық 370 гектар жерге бау бақша өсірсек деген ниетте. Нәтижесінде ауылдықтар еңбекпен қамтылмақ. Мәселен, өткен жылы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 287 адам тұрақты жұмысқа тұрған. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматы облысынан.